Өңір жаңалықтарына ойысамыз. Бір-бірімен жарысқан автобустар, жол жиегіне заңсыз қойылған көліктер, талапқа сай келмейтін аялдамалармен сауда орындары еліміздегі үшінші шаһардың ажарын құртып тұр. Жыл басынан бері қаламызда орын алған 757 жол көлік оқиғасының салдарынан 958 адам түрлі дене жарақатын алса, 60 үй қара жамылған. Қала басшысы тиісті сала мамандарымен бас қосып, осы өзекті мәселелердің шешімін іздеді. Ай санап, әлеуеті артқан шаһарымызда былтыр 147.085 автокөлік болса, биыл 189.583 тіркеліп отыр. Онсызда кептелістен кендемес көшелерімізде бағдаршамдардың өшпеуін қадағалау басты мәселе. Қалалық ішкі істер басқармасының басшылығы маңызды көшелерде орналасқан бағдаршамдарға электр жарығы сөнген жағдайда резервті іске қосатын аккумулятор орнатуды ұсынды. Сонымен қатар талаптарға сәйкес жол жиегіне салынған нысандар территориясының 30% автотұраққа арналуы тиіс. Алайда сауда нысандарында мұндай талаптар сақталмай келеді. Тағы да бір маңызды проблема бар. Шымкент қаласының Түркістан, Сарағаш, Леңгір, Түлкібас, Байдібек аудандарында жүретін жолаушыларға арналған автокөліктердің автотұрақ жоқ болуына сәйкес, жол бойында ретсіз қатар тұрып, жол қозғалыс кері әсерін тигізуде. Автокөліктердің ретсіз автобекеттерін басқа аумақтарға көшіріп, заңдастырып, ол жерлерге қалалық көліктерді жүруін қамтамасыз ету қажет. Қаламыздағы өзекті мәселелерді мұқият тыңдаған шаһар басшысы олқылықтарды бірлесе шешіп, заңсыздықтармен жұмыла күресуге шақырды. Сонымен қатар сала басшыларына нақты тапсырмалар жүктеді. Ағымдағы жылдың соңына дейін жол ережесін бұзғаны үшін салынған айыппұлдарды өндіру пайызы көтеру қажет. Күнделікті таңғы және кешкі мезгілдерде қаланың негізгі көшелерінің қиылыстарында жол патрульдік полиция қызметкерлерінің көлік ағымын қолмен реттеу ұйымдастырылсын. Түсінікті. Кейбір азаматтар WhatsApp-пен сіздерге осындай оқиға болған жағдайларды түсіріп, сіздерге беріп тұратын мүмкіншілік жасау керек. Айтқандай, алқалы жиында қала тұрғындарына жағымды жаңалық жария етілді. Енді тұрғындар ауласында көшелерінде орын алған олқылықтарды ретке келтіру үшін арызын арқалап мекемелерге сабылмайды. Келеңсіздікті сүйретке түсіріп, WhatsApp желісі арқылы әкімшіліктің мына нөмірінде тастаса болғаны 8777-885-8513. Ал бағдаршам істемей көлік кептелістері бола қалса және жол апатын көзіңіз шалса 8777-885-8502 нөміріне ақпар берсеңіз, мәселе тезірек шешіледі. Шырайлы шаһарымыздағы орын алған олқылықтар ортақ мәселе. Кенжехан Дүйсенбі, Батыр Оразбек, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.